Сәлем баршаңызға, есімім Назира. Бүгін мен сіздерге өте жылдам дайын болатын таңғы астың түрін көрсетемін. Ол үшін маған 2 жұмыртқа қажет болады, және де шұжық, ірімшік, қызанақ и 2 кусок нан және укроп. Жұмыртқаны жарып алып, осылай жақсылап араластырып, қызып тұрған табаға сұйық майды құйып, үстіне жұмыртқаны құямын. Оның үстіне 2 нанды осылай қоямын, бір жағын аунатып, екінші жағын астына қаратып. Осылай видеодағыдай жасасаңыздар болады. Видеомды соңына дейін қарап, парақшама тіркеліп, лайк басып қойыңыз. Ой пікіріңізді комментарий бөлімінде қалдырсаңыз болады. Осылай шұжықты үстіне ірімшікті қоямыз, сосын екінші жағына помидор, қызанақ қойып, дәл осылай видеодағыдай жасаңыздар. Өте дәмді болып шығады, өте дәмді және тойымды, және сіздің шайыңыз қайнағанша таңғы асыңыз дайын болады. Екі жағында осылай қызартып қуырып аламын. Мінекей мен таңғы асым дайын, орысша айтқанда бутерброд деді ғой. Бутербродым дайын болды. Өте дәмді болып шықты және өте тойымды. Видеомды соңына дейін қарағандарыңыз үшін көп рахмет. Астарыңыз дәмді болсын. Осылай жасап көрсеңіздер болады. Парақшамда келесі кездескенше сау болыңыздар.